Қырғызстан премьер-министрі Жомарт Отарбаев отставкаға кетуге өтініш білдірді. Ол өз шешімі жайлы парламенттің отырысында мәлімдеді. Отарбаевтың қызметтен кетуі күтпеген жағдай болды деп айту қиын. Өйткені соңғы кездері Орта Азиядағы ең ірі алтын шығаратын құмтор кен орны төңірегіндегі жағдай ушығып кетті. Бастапқыда ел үкіметі 50%-ден 50% үлеспен канадалық инвесторлардан бірлесіп кәсіпорын құру туралы ұсыныс жасаған болатын. Алайда жуырда ғана шетелдік мамандар кен орнындағы алтын өндірісінің көлемін жариялады. Ондағы деректер бастапқы көрсеткіштен әлдеқайда төмен болды. Осы ретте Жомарт Отарбаев құмторға қатысты шешімін өзгертіп, компанияның директорлар кеңесін өзгертуді ұсынды. Премьер-министрдің бұл әрекеті көпшіліктің ашу ызасын тудырды. 26 наурыздан кейінгі жағдай күрт өзгерді. Келіссөздер барысында инвестордың талаптары өзгерген түсіндік. Бірақ біз бұл шешімді қабылдай алмаймыз. Екі жақты пікір алмасу кезінде шетелдік кәсіпкердің біздің жағдайымызды түсінуге еш құлқы жоқ екені байқалды. Сондықтан мәселені басқаша шешуге тура келді.